Сәлем көрермен, бүгінгі тақырып табиғат жан-жануарлар туралы. Қазақ тілін қолдау үшін арнаға жазыла отырыңыздар. Сөз сағасы құлақ, су сағасы бұлақ. Жер қазына, су гауһар. Сәуір болмай тәуір болмас. Жаз мереке, қыс келеке. Заманына қарай заңы, тоғайына қарай аңы. Бұлт жаңбыр жашысы. Судың да сұрауы бар. Диқан еккенін жейді, жылқы тепкенін жейді. Қыста қысыл, жазда жадыра. Нөсер алдында найзағай ойнайды. Көлдің көркі құрақ, таудың көркі бұлақ. Балық басынан шіриді. Балық аулай алмаған суды лайлар. Қайығына қарай ескегі, қойына қарай кескегі. Батар күннің атар таңы бар. Шанаңды жазда сайла, арбаңды қыста сайла. Малды бақсан қойды бақ, май кетпейді шарадан. 6 күн атан болғанша бір күн бура бол. Қойшы көп болса, қой арам өледі. Жайылымы болмаса мал азаяды, қайырымы болмаса жан азаяды. Жатқан тастың астына су бармайды. Мал бітерінде кілемнің түгіндей, мал кетерінде қолдың кіріндей. Сауынсыздың жазы болмайды, қауынсыздың күзі болмайды. Атың жақсы болса, жолдың пырағы, әйелің жақсы болса, жанның шырағы. Жазда шөпті жинасаң, қыста мал азығы, жазда сөкті жинасаң, қыста бала азығы. Бас екеу болмай, мал екеу болмайды. Биыл ізі болса, келер жылы өзі болар. Бір мал иесіне пайда келтіреді, бір мал иесін өлтіреді. Жақсы қойшының қазысы түлеп тұрғанда, жаман қойшының құнан қойы жүдеп тұрады. Қойды қорадан сат, астықты ұрадан сат. Сиыр мүйізді өгіздің күші болмас, өгіз мүйізді сиырдың сүті болмас. Ит 8 туып елден аспайды, ешкі 2 туып қойдан аспайды. Нар жолында жүк қалмас. Түйе тұзға келеді, күйеу қызға келеді. Ат айында, бие жылында құлындайды. Аттан тай озады, атадан бала озады. Бір биеден ала да туады, құла да туады. Ер қанаты ат. Жылқыда өт жоқ, құста сүт жоқ. Ит 7 қазынаның бірі. Бір ит көрі бүреді, бір ит ері бүреді. Итті есімен қинасын. Ит адамның құлағы. Ит семірсе иесін табады. Қойшының таяғынан, келінің аяғынан. Ит асырасаң сырттаннан, қой бермейді қорадан. Ит қаппас деме, ат теппес деме. Тұсаулы мал ұзамас. Айдағаны 5 ешкі, ысқырығы жер жарады. Ешкі 2 табады, шошқа 8 табады. Текеде болса сүті болсын, қоянда болса еті болсын. Есектің жүгі жеңіл болса, жатаған болады. Адамға шабатын арыстаннан жүк таситын есек жақсы. Бөрінің табысы бөлісте, құзғынның табысы ағаш басында. Жыланның сырты жылтыр, іші улы. Бал қайда болса, ара сонда. Қаз аққуға қосылмас, қыранға бүркіт қосылмас. Серкеш еті ем болар, ешкі еті жел болар. Жер ырыстың кіндігі, еңбек ырыстың қазығы. Жігітті намыс, қоянды қамыс өлтіреді.